Татулық тетігі қоғамдық келісім Астанада Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесі ұлттық мәдени орталықтарының өкілдері бас қосты. Халықаралық форум Нұрсұлтан Назарбаевтың ұлт бірлігінің қазақстандық үлгісі тәжірибесін жиынға өзегетті. Шараға шар тараптан ғалымдар мен қоғам қайраткерлері жиылды. Форум Орталық Азияда толерантты ортаны қалыптастыруды ұлттық бірліктің қазақстандық үлгісін зерделеу арқылы өзге елдермен тәжірибе алмасуды мақсат еткен. 2008 жылдан бастау алған жиын жыл сайын түрлі өзекті тақырыптарды талқылауды дәстүрге айналдырған. Қазақстанның ұлтаралық бірлік тәжірибесімен танысу үшін біз Бангладештен арнайы келіп отырмыз. Халықтарды бір шаңырағасына ұйыстырған сіздерден үйренеріміз көп. Бангладеште де түрлі ұлт пен ұлыс өкілдері бар. Біздің елде оларға Қазақстандағыдай жағдай жасағымыз келеді. Елбасының бүгінгі бейбіт саясатының моделі қазір көптеген мемлекеттерді қызығушылық танытуда. Оның ішінде мына СНГ мемлекеттерінің ішінен осы меморандумға байланысты бұл сұрақ бірінші рет көтерілген болатын. Бүгінгі мына тақырыбымыз, негізгі тақырыбымыз да сол Нұрсұлтан Әбішұлының моделін мына ортақ салып талқылау көптеген қажетті мемлекеттердің қызығушылығына қойылған сұрақтарға жауап беру.